Елдегі соңғы өзгерістерден кейін азық-түлік бағасын тұрақтандыру мақсатында бір қатар тапсырмалар берілген. Облыстық кәсіпкерлік және өнеркәсіп басқармасының мамандары болса, кез келген тауар бағасының өсуін қатаң бақылауда ұстаймыз деп айтқан еді. Азық-түліктің бағасы жоғарылағанның өзінде шектік бағадан аспауы тиіс дегенді алға тартты. У нас в области действует. Біздің мамандар аудан және Көкшетау қаласының әкімдіктерімен бірлесіп күн сайын сауда орындарына мониторинг жүргізеді. Сатушылардан тасымалдауға қатысты қандай мәселелер туындап жатқанын, азық-түлік қоры жайлы сұрап білеміз. Тауар қандай бағамен келсе, соған сәйкес сатылады. Тасымалдаушыдан келген бағадан 15%-ке асырып сатуға ешкімнің құқығы жоқ. Мемлекет енді нан бағасын тұрақтандыру мақсатында әлеуметтік нан өндіру үшін астық құнын субсидиялау енгізбек. Мұны 12 қаңтарда ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеев мәлімдеді. Нан бағасын тұрақтандыру мақсатында ағымдағы жылдың басынан бастап әлеуметтік нан өндіру үшін өңірлерге азық-түлік келісімшарт корпорация өткізетін астық құнының субсидиялау енгізілді. Бұл тетік астық ішкі нарыққа өткізу кезінде азық-түлік корпорация шығыстарын нарықтан төмен өтеуді көздейді. Қазіргі таңда азық-түлік келісімшарт корпорациясы арзандатылған астықты өңірлерге жеткізуге дайын. 2022 жылдың 1 шілдесіне дейін 125 000 тонна көлемінде күнбағыс тұқымының және 110 000 тонна күнбағыс майының экспортына шектеулер, 3 ай мерзімге картоп пен сәбіз экспортына тыйым салынды. Жансұлу Жиенқұл, Дархан Мұжыбаев, Алмас Сәдуақасов, Көкше ақпарат.